Сәлеметсіздер сіздерме балалар? Отырыңыздар. Балалар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын жақсы көңілмен бастау үшін бір-бірімізге жақсы тілектер айтайық. Көршімді мадақтар. Аяулым өте жақсы және де сабағыма ұзатты. Аға материал, бөле менен құды қызым. Жарайсың. Ал енді балалар, екі топқа бөлінейік, мына қазір әдісі арқылы топқа бөлінеміз. Ол үшін ерде бір-біріндеп келіп аламыз. Кәні балалар ортаға. Ақ ота шыға ғой. Келесі. Келесі оқушы. Ал балалар, өздеріңіз білесіздер, біз қазір музыка өнері және қазақтың киелі домбырасы бөлімі өтіп жатыр. Соған қатысты жетіген және домбыра тобы деп екі топқа бөліндік. Енді балалар, үй тапсырмасын біз бекіту үшін негізгі қызықты баралан әдісін пайдаланғым келіп отыр. Ол үшін кәні жетіген тобынан кім шығады? Жұлдыздың орнынан туу деген сөздің мағынасы қандай? Бұл сөздің мағынасы жолы болып, жолы ашық болсын деген мағына. Дұрыс айтасың, жарайсың отырады. Айзере шыға. Қазақта қандай ұлттық аспаптарды білесің? Домбыра, жетіген, сақсырнай, барабай, қобыз, тағы да басқалары. Жарайсың отырады. Ал енді бүгінгі балалар, бүгінгі жаңа сабағымызды бастайық. Сабағымызды бастамас бұрын сабақтың мақсатымен таныстырып өтейін. Сабақтың мақсаты фразеологизм, мақал-мәтелдердің эмоционалды мәнін, көркемдік ерекшеліктерін түсініп қолдану. Екінші, ғаламтор, энциклопедия, газет, журналдар, оқулықтардан алынған деректерді қолдану, авторына сілтеме жасау. Олай болса, дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазамыз. Сабақтың тақырыбы қазақтың киелі домбырасы. Балалар, білесіздер, бүгінгі өткен тақырыбымыз қазақтың киелі домбырасы. Білесіз, барлық үйде домбыра бар деп ойлаймын. Өйткені домбыра қазақтың киелі аспабы деп айтамыз. Домбыра бұл қазақ халқының ең кең тараған екі ішекті, көп пернелі музыкалық аспабы. Ол қазақтар өмірінде маңызды орын алатын, өзіндік музыкалық сипаты бар аспап. Алғаш эпикалық дәстүр шеңберінде жыр, толғау, термелерді сүйемелдеуге қолданылған домбыра кейін аспаптық шығарма, күй жанрының қалыптасуына ықпал еткен екен. Қазіргі кезде домбырамен жеке ән сүйемелдеуге, күйді орындауға, сонымен қатар халықтық, фольклорлық музыкада классикалық шығармаларды қолдануға болады екен, балалар? Одан кейін бізде айта кететін тағы нәрсе, домбыра бұл қазақтың халық аспабы. Домбыра қазақ халқының әрбір үйінде болуға міндетті және қажетті аспап болып есептелген екен.
XIX ғасырда қазақ халқының тұрмысында анағұрлым кең тараған музыкалық аспап екі ішекті домбыра болатын. Егер бұрынғы заманда көне аспаптар ән, жыр, ертегі аңыздарды сүйемелдеу үшін ғана қолданылған болса, енді домбыра жеке шығарма орындауға арналып, күрделі аспаптардың қатарына қосылды. Өткен 100 жылдықта ұлы халық композиторы Құрманғазымен бірге Дәулеткерей, Тәттімбет, Сейтек, Қазанғап секілді санлақ күйшілер дүйім жұртты аузына қаратқан еді. Бұлар бармағынан бал тамған майталман домбырашы болумен бірге нелер бір ғажап күйде шығарған шын мәніндегі өнер иелері. Солардың арқасында домбырада тартылатын күйлердің музыкалық формасы үздіксіз жетілдіріле түскенді. Домбыраның техникалық мүмкіндіктері артқан сайын домбыра тарту өнері де едәуір өрге басып байи түсті. Қазақстанның батыс аудандарында домбыра тартудың өзгелерге ұқсамайтын бөлек дәстүрі қалыптасқанын айту керек. Батыс аудандарындағы домбыраның негізгі өзгешелігі көлемі үлкен болып келеді. Сондай-ақ шанағы сопақ, мойны жіңішке, перне саны көбірек. Сондықтан мұндай домбыраны тартқанда қолданылатын техникалық тәсілдерді шанағы жалпақ домбыраға қолдану қиын. Өйткені бұл соңғы домбыраның мойны едәуір енді және ондағы перне де аз. Қазіргі кезде домбыраның 20-дан астам түрі бар. Олардың ішінде ән мен күй домбырасы, торсық, тұмар, балдырған, балашық, шіңкілтек, аша, үш ішекті, қуыс мойын, шертер, қоңыр дауысты, бас домбыралар. Ән, жыр айтуға арналған домбыраның пернелері 8-9, әрі кеткенде 14-15-ке жетсе, күй домбырасына 20-дан астам перне тағылады. Олардың құлақ бұрауы да қажетіне қарай өзгертіледі. Домбыра негізінен 2 ішекті және кейде 3 ішекті болып келеді. Домбыра тартуда қағыстардың түрлері өте көп. Мысалы, сермеп ойнау, іліп қағу, шертіп ойнау, тағы басқа. Домбыраның құрылысына келетін болсақ, мойын, ішек, перне, шанақ, тиек болып келеді. Домбыра аспабы халықтық кәсіби өнердің туып қалыптасуына, өркендеуіне негіз болған. Байжігіт, Құрманғазы, Дәулеткерей, тағы басқа данықты күйшілердің төкпе, шертпе күй дәстүрлерінің тууы, дамуы осы домбыра аспабымен тікелей байланысты. Олардың дәстүрін мұрасын бүгінгі күнге жеткізген Дина Нұрпейісова, Науша Қашағанов, Төлеген Момбеков, тағы басқа сол сияқты домбырашылар болса, қазіргі майталман орындаушылар Қаршыға Ахмедияров, Бекболат Тілеуханов, Айгүл Үлкенбаева. Сондай-ақ оның көптеген қосымша бөліктері бар. Тиек, кемер ағаш, тұжым ағаш, бастырма, ойық, қалқа, түйме, өрнек, желкелік. Домбыра тиегі 3 түрлі болады. Домбыра дыбыс өткізгіштігі жоғары, қарағай, дыбыс жаңғырту қасиеті бар, тұт, қатты жынысты үйеңкі, емен секілді киелі ағаштардан негізінен 2 түрлі әдіспен құралып немесе ойылып жасалады. Құрама домбыралардың шанағы жұқа тілшелерден құралып жасалса, бітеу домбыра тұтас ағаштан ойылады. Домбыра әрбір қазақ үйінің қымбатты заты. Домбырамен күй тартуға, ән сүйемелдеуге болады. Ал енді балалар бүгінгі жаңа сабағымызға байланысты тапсырма орындайды. Ол үшін біз бірге ойлаймыз тәсіл арқылы. Қазір мен сендерге осы домбыраға қатысты мәтін бердім. Осы жерге септік жалғауларын жалғап, мәтінді орындап шығамыз.
қана емес, ән айтқанда сүйемел үшін де қолданылатын аспап. Құрманғазы, Дәулеткерей, Тәттімбет, Сүгір, тағы басқа даңқты күйшілер өздерінің төкпе-шертпе күйлерінің домбыра аспабымен шығарады. Біржан Сал, Ақан Сері, Жаяу Мұса, тағы да басқа әншілер домбырамен әнге әр беріп, әншіге демеу болатынын дәлелдеді. Тартуға, осы жерде тартуға деген сөз барыс септігімен жасалып тұр. Айтқанда, бұл сөз жатыс септігімен жасалып тұр. Домбыра бірнеше бөліктерден тұрады. Басы, құлақтары, пернелері, мойны, шанағы, легі және ішектері. Домбыра дыбыс өткізгіштігі жоғары қарағай, тұт, үйеңкі, емен секілді ағаштардан екі түрлі әдістерден құралып немесе ойылып жасалады. Домбыра аспабы халықтың кәсіби өнері туып қалыптасуына, өркендеуіне негіз болған. Бөліктерінде шығыс, ал ағаштардан жатыс септігі, әдістері көмектес септігінде, өнерге барыс септігінде болады. Ал енді бізде келесі тапсырма балалар. Оқылым мәтінінен орта ойды тауып, домбыра туралы төрт сөйлем тәсілімен фразеологизм және мақал-мәтелдерді қатыстырып орындаймыз. Кітаптағы оқылым мәтіні бар, сол бойынша тапсырманы төрт тәсіл арқылы орындап шығамыз. Төрт сөйлем тәсілі. Менің ойымша қазақ әншілерінің барлығының он саусағынан өнер тамған. Себебі олар өнер қуған әншілер. Дәлел, олар көптеген елдерде қазақ халық әндерін айтып жүр. Қорытындылай келе біз әншілерімізге қолдау көрсетуіміз керек деп ойлаймын. Домбыра қазақ халқының киелі аспабы болып табылады. Себебі көнеден келе жатқан қазақтың ұлттық аспабы. Мысалы, домбыра аспабы арқылы белгілі әншілер домбыра мен әнге ән беріп, әншіге демеу болған. Қорытындылай келе, домбыра арқылы қазақтың салт-дәстүрді есте сақтап қалу нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бүгінгі сабағымызды енді қорытындылау үшін сиқырлы ұяшық әдісін пайдаланамыз. Жетіген тобынан шұғылап. Қандай аспап? Қазақтың киелі аспабының бірі. Ал енді бүгінгі сабағымызға балалар кері байланыс жасайық. Қандай әсер алынды, қай жерде қызықты болды, сол бойынша білім поштасына апарып саламыз. Өз ойларыңызды жазып.